Қызықты айқас болатыны сөзсіз. Біз енді екі азаматтың да осы тік тұрып төбелесу мәнеріне аса жатық екендігін білеміз. А Попов өте тәжірибелі. Тамаша. Қазір енді Елжан Әлиасқардың тарапынан жасалған шабуыл және жекпе-жек аяқталды. Елжан Әлиасқар айтып ауыз жиғанша, аса азулы әрі тіс қаққан Григорий Поповтың адымын аштырмастан нокаутпен жеңіске жетті. Өте тамаша жеңіс. Ардақты жанкүйерлер, біз Елжан Әлиасқардың қазір кәсіпқой деңгейде нағыз бір жаңаша биікке көтерілгендігіне куә болдық. Шындығында, бұл жекпе-жек